Олы Отан соғысының ардагерлерімен тыл еңбеккерлерін ұлықтауға, жетім және ата-ана қамқорлығын сқалған балғындарға арналған мерекелер мен түрлі қайырымдылық шаралары. Мұның бәрі 20 ізгі іс акциясының нәтижесі. Ол жайлы бүгін Қазақстан орталық коммуникациялар қызметі ұйымдастырған көшпелі баспасөз конференциясында айтылды. Облыстық әкімдікте өткен кездесуде болып қайтқан тілшіміз Мағжан Ахмадинаның материалында. Санаулы минуттардан соң брифинг басталады. Әзірге қызу дайындық. Міне Қазақстан орталық коммуникациялар қызметімен өңіріміз байланысқа шықты. Ондағы мақсат Қазақстан халқы ассамблеясының 20 ізгі іс акциясы аясында аймағымызда атқарылған жұмыстар жайлы айту. Шынымен де 12 ақпан Ақмола облысынан өңірге игі істердің символы тайқазан келгелі біраз шаруа тындырылды. Олар жайлы жиналғандарға облыс әкімінің орынбасары Анархан Дүйсенов айтып. Во-первых, это, конечно же, благотворительные акции. Біріншіден акция аясында біз қайырымдылық шараларын ұйымдастырдық. Олар Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен тыл еңбеккерлерін ұлықтауға бағытталды. Екіншіден ол патриоттық тәрбие, яғни жастарымыз ескерткіштерді абаттандыру жұмыстарын жүргізді. Төртіншіден біз жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балғындарға арнап түрлі мерекелер ұйымдастырдық. Бұл шаралардан мүгедектер мен көпбалалы аналар да шет қалмады. Жалпы республикалық акцияның жақсы өтуіне барлық теріскейліктер білек сыбана кірісті. Бүгіндері өңірде 130-ға жоқ түрлі ұлт өкілдері бір атаның балаларындай тату-тәтті ғұмыр кешуде. Оларды біріктіретін бір күш болса, ол ортақ іске деген құлшыныс. Көгімізде 24 жыл желбіреп тұрған көк тудың астына біріккен көп ұлттық Қазақстан халқы бүгінде экономикасын ғана дамытып қоймай, салт-дәстүрі мен тілін де өркендетуде. 1990-91 оқу жылында облыста қазақ балаларының 25% өз ана тілінде білім алған болса, қазір бұл көрсеткіш 65%-ден асты. 94 қазақ ауылында кеңес өкіметі тұсында жабылып, орыс тілінде оқытуға көшірілген бұрынғы қазақ мектептері түгел қалпына келтірілді. Облыс бойынша үстіміздегі оқу жылында басқа этностардың 293 баласы қазақ мектептерінде оқып жүр. Петропавлдағы 2013 жылы ашылған Алтын Бесік қазақ балабақшасындағы 320 баланың 75-і басқа этностардың балалары. Мұны еліміздің барлық өңірін үлгі етіп ұсынуға болатын игі бастама десек, асырып айтпаймыз. Кездесуде сонымен қатар Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің жанынан құрылған Қазақстан халқы ассамблеясы кафедрасының жұмысы жайлы да айтылды. Сонымен қатар мұндағылар жуырда институт өкілдері көтерген президенттің кезектен тыс сайлауын өткізу туралы ойын қолдайтындықтарын жеткізді. Біз Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің президент сайлауын кезектен тыс өткізу туралы ойын қолдаймыз. Жаһандық экономикалық дағдарыс кезінде елдің дамуына бағыт-бағдар беретін нұрлы жол бағдарламасының біз үшін маңызы зор. Кезектен тыс президент сайлауын ұйымдастыру мемлекетіміздің дамуына оң ықпал жасайды. Соның арқасында Қазақстан барынша дамыған әлемнің 30 елінің қатарына кіреді. Кейін пікірталас ұйымдастырылып, жиналғандар облыс әкімінің орынбасары мен этномәдени бірлестігі өкілдеріне өз сауалдарын жолдай алды. Қыздар өңірі Ресейдің үш облысымен шектеседі. Саяси, әлеуметтік, мәдени маңызы бар. Сондан ассамблея тарапынан не атқарылып жатыр? Биылға бізге жоспарланып отырған Омбы қаласында біздің концерттік бағдарламаларымыз, жаңағы шығармашылық топтардың бірлесе қойған концерттік бағдарламалары болады. Жаңа айтып жатырмыз ғой, әр түрлі азаматтарды қамтитын, Ұлы Отан соғысының ардагерлері болсын, көпбалалы аналар болсын, жаңағы мүмкіндіктері шектеулі азаматтар болсын, соларға арналған іс-шаралардың барлығын осы үш облыспен бірлесе отырып, этномәдени орталықтармен бірге өткіземіз бе деп жоспарлап отырмыз. Жалпы Қазақстан халқы ассамблеясының жылын солтүстік қазақстандықтар үлкен ауқымда тойлайтын болады. 500-ден астам шара өтеді деп жоспарланған. Мағжан Ахмадина, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.